Былтыр елдегі құрылыс жұмыстарының көлемі 12,5% артып, 15 миллион шаршы метр баспана тапсырылды. Бұл былтырғыдан 14% артық. Үкімет басшысы Асқар Мамин президентке ел дамуының 2020 жылға қорытындысын баяндады. Өсім фармацевтика, металл өнімдерін өндіру, машина жасау салаларында байқалған. Қасым Жомарт Тоқаевқа инвестиция тарту, халықты жұмыспен қамту, әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасын тұрақтандыру және басқа да өзекті мәселелер бойынша есеп берілді. Елдегі эпидемиологиялық ахуалға да шолу жасалды.